Алтын Орда мұрагерінің сүйегін кімдер зерттеді және олар қандай қорытынды шығарды? Алаша хан алаш сөзінің бастауы ма, әлде мифтік тұлға ма? Хан ордасында жеті рет жерге аунаған адамның өмірі өзгереді дегенге сенесіз бе? Едіге шыңына шығарда нені ескерген жөн? Биыл Алтын Орданың құрылғанына 750 жыл толды. Казинформ агенттігіне қарасты Қазақстан тарихы порталы Ұлытау өңіріне тарихи-мәдени экспедиция жасады. Мақсатымыз ұлтымызға мұра болып қалған киелі жерлерді дәріптеп, туристердің көптеп келуіне қолдау көрсету. Баршаңызға сәлем достар. Қазақстан тарихы порталымен бірігіп, біз бүгін өзіміздің тарихи-мәдени экспедициямызды Қазақстанның кіндігі, елі де бай, жерінің асы да бай, киелі Жезқазған жерінен бастап отырмыз. Және біздің бірінші объектіміз Алаша хан кесенесі. Осы жерден бастауымыздың өзі тегін емес. Оның себебін Қабдол мырза сіз айтып өтсеңіз, неге біз осы жерден бастап отырмыз? Енді орталық Қазақстандағы, оның ішінде мынау киелі, тарихқа бай, құтты мекен Ұлытау жеріне келіп тұрсыздар. Осы Ұлытау жеріндегі орта ғасырдағы тарихи, архитектуралық, археологиялық кешен осы ең үлкен Алаша хан болып есептеледі. Алаша ханның өзі бұл үлкен архитектуралық комплекс, биіктігі 10 метр, порталды, сағаналы кешен, діни ғұрыптық кешен. Енді Алаша хан туралы тарихи мәліметтерден гөрі аңыздық деректер өте көп. Жалпы Алаша хан бүкіл түрік халықтарының шежіресінде, тарихында, аңыздарында бар мифтік тұлға, яғни аңыздық тұлға деп айтамыз. Түрік халықтарының басын қосқан бірден бір жалғыз билеуші ретінде айтады бүкіл түрік халықтары. Енді бұл орта ғасырда, сіздер білесіздер, қазақ этносы пайда болмай тұрған кезде, ұлт пайда болмағанда, қазақ, өзбек, қырғыз болып бөлінбегенде өмір сүрген белгілі бір тұлға болуы мүмкін. Енді ол жорамал ғана. Сондықтан біз енді осыған қазір тоқтап отыр. Бірақ не дегенмен де бұны аңызын тарихи деректерге негіздей отырып зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Әлі де. Бұл мазар ма? Иә, бұл орта ғасырдағы архитектуралық, археологиялық, діни ғұрыптық мазар. Алаша хан туралы аңыз қазақ ноғай башқұрт татарда сақталған. Солай бола тұра, тарихи деректерде Алаша атымен бірде бір хан кездеспейді. Мифтік тұлға ма, әлде өмірде болған кейіпкер ме? Білмейміз. Қалай десек те, қазақ өзінің бастауын Алаша хан деп есептейді. Онысын атамыз Алаш, керегеміз Ағаш деген аталы сөзінен де аңғаруға болады. Сонда ислам дәуіріне дейінгі ескерткіштердің қатарына жатады ма? Енді бұл ескерткіш діни ғұрыптық ескерткіш болғаннан кейін бұл 15-ші ғасыр, 16-шы, 17-ші ғасырдағы тұрғызылған діни ғұрыптық ескерткіш болып табылады. Қазақстанның жеріне ислам діні бұл түркілердің кезінде келді ғой, Қараханның кезінде бұл үлкен мемлекеттік дін болды қазақ жеріндегі. Сондықтан бұл ислам архитектурасымен қоса көшпелі халықтардың архитектурасы қабысқан. Енді архитектурасы жағын қарап отырсаңыздар, өзі бұл орта ғасырдағы орта азиялық архитектуралық комплекске ұқсаңқырайды. 70-ші жылдары, шамамен 74-75-ші жылдары ең алғашқы рет реставрациялық жұмыстар жүргізілді. Одан кейін 2008-2016 жылы 2010 жылдар реставрациялық жұмыстар жүргізілді. Қазіргі кезде 2020 жылы реставрациялық жұмыстар тағы да жүргізіліп жатыр. А бұрыннан қалған материалдар бар ма? Кірпіштер бар. Мысалы, күйдірілген, қарап отырсаңыздар, қабырғасында қара күйдірілген кірпіштер, мына кірпіштер, бұлар өздерінің кірпіштері болып табылады. Бұрынғы ескі кірпіштер. Көрдіңіздер ме? Бұл ескі кірпіштер, бұл өзінің кірпіштері. Осының арасында реставрацияның кірпіштері, қызыл кірпіштері бар. Негізі бұл ескерткіштің кірпіштері, мынау материалдық мұралары әлі зерттеліне қоймаған. Әлі зерттелінбеген, и бұның жасалу технологиясы әлі белгісіз. Көтерілейік, жүріңіздер. Бола ма? Бола, болды. Неге болмас? Қап қараңғы екен, мынаны. Кесененің сәулеттік шешімдері әр заманнан хабар беріп тұрғандай. Мәселен, ою өрнегі Қазақ хандығының тұсын айқындаса, сәулеттік шешімі қараханиттер кезеңіне жетелейді. Сіз айтып өтіңізші, жалпы туристердің легі қалай?
соңғы кезде былтыр мысалы президентіміз Тоқаев мырза жаңағы Алтын Орданың 750 жылдығын содан кейін бір қызығушылық бар ма осы аймаққа қарай? Енді ол Еуразияның кіндігі ғой, ұлытау жері. Еуразияның кіндігі географиялық, геосаяси жағынан. Бұл өңірге туристердің легі сарқылмайды тұғын. Қазірдің өзінде де енді мынау әлемдегі жағдайға байланысты ақырындап саябырса да жол жабылды. Не дегенімен де бұл жаққа жыл сайын бірнеше Қазақстанның азаматтары ғана емес, жақын алыс шетелден азаматтар келеді. Сәулеттік шешімі қараханиттер кезеңіне жетелейді. Бір қызығы, Алаша хан кесенесінде ешбір мазарда кездеспейтін төбедегі күмбезіне алып шығатын жол бар. Мола үстіне шығу қазақ үшін кешірілмейтін күні. Демек, күмбезге алып шығар баспалдақ бұл ғимараттың бейіт еместігін дәлелдейтіндей. Мынау көк күмбезді кесене Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошы ханға арналып тұрғызылған кесене. Археологиялық, биологиялық және генетикалық зерттеулер соңғы кезде жүргізілді және оның нүктесі де қойылды. Ол қорытындыда Жошы ханның сүйегі осы жерде жатқандығы дәлелденді. Оған мысалы шілде айында жаңағы Жапон ғалымдары соның нүктесін қойған екен. Биыл Жапонияда лабораториялық зерттеу жұмыстары жүргізілді. Мемлекеттің өзінің тапсырмасымен ол жақтағы генетик зерттеуші ғалымдар бұның 100% сол жошыға арналған екен, ДНК-сын бәрін есептеді, анықталды. Енді бұның соңғы нүктесі жазда 20-сы күні соңғы нүктесі қойылды. Енді бұл жерде екінші дүние жошының заманындағы соның ұрпақтарының бірі болу керек деген болжаммен болған ананы зерттеді. Осы болған ананың ескерткішін зерттегеннен кейін де болған ананың ескерткішінің ішінен алтыннан жасалынған тостаған басқа да бұйымдар металдан жасалынған табылды. Сонымен қоса болған ананың мәйіті экспертизаға жіберілді. Енді егер ол жошының ДНК-сымен сәйкес түсіп жатса, бұл дәлелденіп жатса, бұл үлкен енді шынымен ғылыми үлкен жаңалық болатыны анық. Қазір бұл жерде құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Президенттің бастамасымен салынып жатқан кешен алдағы уақытта туристер үшін таптырмас орын болмақ. Негізі мына өзінің кірпіші баяғы 13-ші ғасырдың кірпіштері ме? Иә. Өзімен тұрады. Енді тек мынау тастарын ауыстырып отырмыз біз. Мынау ескі тастар 60-тан анау. Бұрын енді 2012-де істелген екен реставрациясы. Соларды алып, мынаны қазіргі заманауи қып кесіп, сөйтіп салып жатырмыз. Бордюрларын жаңарттық. Сол енді Құдай қаласа есігін әкеледі, сосын құлпытасыйша ішіндегі. Болды сонымен, иә? Сонымен жабылады. Енді мынандай киелі жерлер ғой, енді мына жерлер. Бұндай жерлерде жұмыс істеу жалпы жауапкершілік екі есе артатын сияқты ғой, иә? Екі есе артады, сосын сауабы да тие ме деп. Жошы хан кесенесі болашақта үлкен комплекске айналады. Мұнда Жошының алып ескерткіші, музей мен қонақ үй салынуда. Жазғы тұрым этно ауыл жұмыс істейтін болады. Жошының тарихын айтқан кезде міндетті түрде біз Шыңғыс ханды, Шыңғыс ханның қасындағы тұлғаларды айтамыз. Сонымен қоса біз Батыйды айтамыз. Батыйдан кейін Ақ орданың билеушісі Орда еженді айтамыз. Енді осылардың арасында түркінің мемлекет қайраткерлерін айтпай кетуімізге болмайды. Солардың ішінде мына жаңағы аталық деп айтқан Жошының аталығы болған Кетбұқа. Кетбұқа бұл енді өз алдына бір үлкен тарих. Рашид-ад-Диннің еңбектерінде бар бұл тұлға туралы. Кетбұқа Ноян дейді. Ал Ноян бұл Моңғолияның жалпы құпия шежіресінде жазылған Ноян деген лауазым. Көрдіңіз бе? Яғни Кетбұқа үлкен мемлекеттік әскери лауазымға ие болған сол кездегі Шыңғыс ханның заманындағы үлкен тұлға болған.
Жошы кесенесінің іргесінде төбе болып жатқан ескі қала жұрттың орны бар. Тарихи деректерде ол кент Ордабазар атымен танымал. Ордабазар шаһарындағы шеберханалардан теңгелер басылып, ұлыстың барлық кент қаласына тараған. Ұлы ұлыстың бұл астанасы ең алғашқы. Ұлы ұлыс, яғни Жошы ұлысының астанасы бұл жер. Әрі бұл шығыс деректерінде сарайлардың сарайы дейді. Яғни ең ірі саяси, экономикалық мәні бар үлкен орда болған жер. Бұл жерде ұлық ұлыстың негізін қалаған Жошы осы жерде ең алғашқы рет ордасын тіккен. Бұл тарихта орда базар деп аталды. Бұл жер үлкен экономикалық өзінің мәні бар, өзінің мақсаты, мүддесі бар үлкен жер болғандығын айта аламыз. Туристер үшін бұл жақтағы басты проблема киелі орындарға апаратын жолдың жоқтығы. Қара жолмен тек биік машиналар еркін жүре алады. Біз мінген көлік аласа болып, астын соғып, жүргізуші әуреге түсті. Көлік биік болу керек. Көрдіңіздер ме, астындағы астын бір екі рет соға беріп тасқа. Мына жаққа келсеңіздер, естеріңізде болсын, биік машинамен келдіңіз. Бұл жерге неге жол салынамайын да? Жол енді салыну керек қой. Туризм дамыса салына бер. Біз қазір енді Домбауылға бардық. Домбауылға барамыз. Ойбай. Болмайды, болмайды. Ол болмайды. Жолға шыққанда бұндай дайын болу керек бәрі. Да? Содан шығып кеттім ғой, байқамай. Не істейсің? Қазір міне Домбауыл кесенесіне де келіп жеттік. Бұл кесене 8-9 ғасырлардағы Оғыз Қыпшақ дәуіріндегі көне ескерткіштердің бірі болып табылады. Осы Ұлытау Жезқазған өңіріндегі өте бір ғасырлық несін алып қарайтын болсақ та көне діни ғұрыптық кешендердің бірі. Бұл діни ғұрыптық кешен ғой. Діни ғұрыптық кешен болғаннан кейін, қорым болғаннан кейін бұл жерде адам жерленбеген. Жерге діни рәсімдерді келіп жасаған. Енді бұл өзі ғасыр жағынан 8-9 ғасырларға сәйкес келеді. Сондықтан бұл Оғыз Қыпшақ заманы. Дәл келгеннен кейін бұл өзі архитектурасы жағынан да бөлекше. Архитектурасы бұл дың тәріздес ескерткіш болып табылады. Дың тәрізді ескерткіш, дың ескерткіші. Сонымен қоса Домбауылдың тура қасында көргендеріміздей мынау балбалдар. Балбал, мынау дыңдар бұл Оғыз Қыпшақ мәдениетінің бір үлкен ансамблі. Былай айтқанда, ал мынау киіз үй тәріздесі салынған дом ескерткіш. Енді Қазақстанда бұндай ескерткіштер саусақпен санаулы, соның ішінде орталықта бұлар көбірек кездеседі. Домбауыл негізі аңыз бойынша мерген, күйші, батыр, әскербасы болған дейді. Ал тарихтан белгілі Кетбұқаның Жошының аталығы болғандығы. Былай алып қарайтын болсақ, Жошыда, Домбауылда, Кетбұқада, жаңағы Алаша ханда бәрібір түркі тарихындағы ірі тұлғалар болып табылады. Енді Домбауылдың қазаққа таза бір қатынасы бар деп айта алмаймыз, бірақ не дегенімен де белгілі бір тарихи аңыздық зерттеулер жұмыстар жүргізіліп жатса анықталып қалар. Бірақ тарихи аңыз бойынша осы Домбауыл түркі халықтардың біразінде кездеседі. Мысалы, Домбауылды Домрул дейді, Соқыр шешен деп атайды, Домрул дейді, Домбағұл дейді. Көрдіңіздер ме? Яғни бұл Домбауылды түркі халықтарында ортақ. Енді Балбалдың өзінің ғылымда екі түсіндірмесі бар. Біріншіден Балбал мынау адамды жерлеген кезде, рудың, көсемін немесе әулеттің адамын жерлеген кезде сол елдің зергерлері жерлегеннен кейін қасына Балбалдан сол кісінің мүсінін жасайды. Көрдіңіздер ме? Яғни бұл қазіргі тілмен айтқанда адамның басына қоятын көк тас сияқты белгі. Көрдіңіз ба? Ғылымда түсіндірмесі антропологиялық түсіндірме. Яғни бет әлпеті адам қандай, монголоид па, бет әлпеті қандай болған, көзі, мұрны, қандай екені көрініп тұр. Мынауыңыз енді бір
Батыр ма, елдің көсемі ме, біреу болуы мүмкін. Көрдіңіз бе? Қолында тостаған қылышы бар. Бұны көрдіңіз бе? Қолында тостағаны қылышы бар. Қария таяқ ұстаған, көрдіңіз бе? Таяқ ұстаған қария болуы керек. Міне көрдіңіз бе? Қолдары міне. Мына қолдары, мына таяқтары, мына қария сақалы кеткен. Қазақтың даласында ислам діні келіп толық келмей тұрып болған. Тағы айтып отыр ғой мысалы 6-9 ғасыр деп. Енді ислам дәуірі келген кезде біз анау Жамбыл облысына экспедиция жасады. Сол кезде Жамбыл облысында көп осындай балбал тастардың бастары шабылған екен. Яғни жаңағы ислам дәуірі қазақ территориясына қалай келді? Енді бұл тәңіршілдік заманында салынған нелер ғой, ескерткіштер. Сол жаңағы осындай тасқа, путқа адамдар табынбасын деп аналардың бастарын шауып тастаған екен. Енді бір қызығы, енді бұл жерде мына жақта сақталып қалып тұр ғой. Енді бұл жерде былай ғой. Бұл жерде қазақтың даласында исламға қарсы үлкен соғыс болды. Мына қарлықтардың өзі 2 ғасыр бойы, 200 жыл бойы арабтармен соғыс. Бұл жаққа қатты енбеген. Мына оңтүстікке, Жетісудың жеріне қатты енгенде бұларды кәдімгідей табынбасын деп алып тастап отырған. А бұл жаққа ол жетпеген. Бұл жақты жеткенге дейін тоқтатқан. Ұлытау жер бетіндегі адам тіршілігі ерте басталған аумақтың бірі. Археологтардың пайымдауынша, Ұлытау өңірін алғаш адамдар 700 мың жыл бұрын мекендей бастаған. Оның дәлелі Талдысай аңғарында Мұзбел, Жетіқоңыр атты ежелгі адамдар тұрағының табылуы. Біз қазір енді Ұлытаудың ең ұшар басына бара жатырмыз. Жаңа бізді мына көлікпен ау маңайға дейін әкеп тастады. Жалпы былай қарай ана үлкен джиппен баруға болады деді. Расымен де жолға қарасаңыз айқыш-ұйқыш. Мына жеңіл көліктер жүре алмайды мына жерде. Сосын жаңа таксимен келе жатқан кезде осы жаққа Жезқазғаннан. Бізге анау жүргізуші айтып еді. Осы Ұлытаудың қайыңдары бұрала өсетті. Расымен соған көзіміз жетіп тұр, иә? Иә, иә. Дәл солай екен. Жаңа бізге айтты тағы да ескертті. Мынандай ен блоктан су алып алыңдар деді. Оны алдық. Сосын ары қарай бір көтерілетін 800 метрдей бір көтерілетін қиын жол болады деді. Соны еңсерсеңдер, ары қарай жаңа жеңіл болады деді. Көреміз енді қалай болатынын. Иә? Жол көрсетті, көрсетті. Жол көрсетті енді. Иә. Қиын екен деді. Әлден сезіліп отыр. Едігеде енді бір қиыншылығы биік жартастар бар деген. Қиын екен дедіңіз. Әлден сезіліп отыр. Жетәуле деген жер бар дейді. Енді ол оның тіпті аңыздардағы деректері, жалпы жетәулеге қатысты тарихи деректер өте көп. Кина есіле ма? Мына жер енді ғұндардың да, көк түріктердің де, алтын орданың да ошағы болған жер ғой. Енді ғана бастадық, бірақ кішкене шаршаңқырап қалдық, иә? Әлі біраз. Қалай, көңіл күй қалай? Көңіл күй жақсы енді. Ұлытауға келгеннен кейін Әулиетаудың шыңына шықпай кету үлкен бір кінә болып есептелетін шығар. Өйткені шынында бұл Әулиета деген Әулиетау өте киелі мекен. Сондықтан келген Ұлытауға келген кез келген турист болсын, қала қонағы болсын, Әулиетауға соғуды ұмытпаңыздар. Ұлытаудың ұлт ұясы атала бастауы сақ заманынан келе жатқан ұғым болса керек. Өйткені осыдан 2600 жыл бұрын Тұмар патшайым парсыларға қарсы ұлы шайқасқа әуелі Ұлытау етегінде жиналып аттанған деген дерек бар. Ой, әлі көп. Әлі көп. Қай жақтан келдіңіздер? Біз Қарағандыдан. Қарағандыдан? Бірінші рет келіп тұрсыз? Иә. Қандай көңіл күй? Әсеріңіз қандай көңіл? Әсер алдым. Керемет. Ұлытау сақ, ғұн, түрік, қыпшақ, алтын орда жұртына атақоныс болды. Бірақ ешбір дәуірде ұлы өлке бір ғана тайпаның не бір ғана рудың иелігінде болмаған. Бұл берекелі жер барша көшпенділердің жүрегі, ұясы саналған. Ал құрметті достар, біз бағынан бер мақсат еткен әйгілі Әулиета шыңына жеттік. Жүрсін Ерман ағамыздың бір өлең шумақтары бар ғой. Ұлытауға келдің бе, ұлар етің жедің бе деген. Біз соған мына Әулиетауға көтерілдің бе деген сияқты бір жолды қосқымыз кеп тұр.
Әулиетау шыңын біз 2 сағатта бағындырдық. Көпшілік бұл тауды аспан мен жерді байланыстыратын көпір санайды. Ерекше энергетикасы бар деп білет. Міне, жаңа ғана Әулиетаның шыңынан төменге түстік. Шын айтқанда өте қиын. Белес болды, шын айтқанда. Негізі жаңа қарап келе жатырмыз да. Кеше арғыны 2 күн енді экспедицияда жүрміз ғой. Шаршағанымыз басылды. Е? Не, дәл. Жаңа таудан түскеннен кейін кәдімгі екінші бір дем пайда болды. Екінші деміміз ашылды. Жақсы көңіл күйдеміз. Енді Алла берсе ертең едігенің шынын бағындырсақ, осы экспедициядағы басты біздің міндеттеріміз орындалады деп ойлаймыз.